Құрметті оқырмандар, барлықтарыңызға сәлем. Ескерту белгілерін қарастырайық. Ескерту белгілері дегеніміз, ол сізге қандай да бір әрекет алдыңызда жасау керектігіңізді ескертеді. Сізге бір қауіп туралы ескертеді. Түсіндіңіз ба? Мысалы, мына бірінші белгі, ол шлагбауммен қамтылған теміржол өтпесі деген белгі. Одан кейін келесі белгі шлагбауммен қамтылмаған теміржол өтпесі деген белгі. Тестте осындай сұрақтар болады, естеріңізде болсын. Сіз өзіңіз дұрыстап мұқият қарауыңыз керек. Мына белгілер сізге ескерту белгілері, мысалы елді мекеннен тыс жерлерде 150-300 метр аралықта орнатылады. Мысалы 150-300 метрден кейін, мысалы мына жерде жаңағы шлагбауммен қамтылмаған теміржол өтпесі бар деген белгі. Одан кейін мына жерде бір жолдық теміржол өтпесі, келесі көп жолды теміржол өтпесі деген белгі. Ал мына белгілер бұл теміржол өтпесіне жақындағаныңызды білдіреді. Мысалы, мына 3 не тұрса, ол сіз теміржол өтпесіне дейін 150-300 метр қалды деген белгі. Ал мына жерде біреу тұрса, уже 50 метр қалды деген белгі сізге. Одан кейін трамвай жолымен қиылысу, тең дәрежелі жолдардың қиылысуы. Мына белгіні көп адам дұрыс түсінбейді. Бұл кәдімгі тең дәрежелі жолдардың қиылысуы. Мынау шеңберлі жүріс жолмен қиылысуы кольцевой дейміз ғой, сондай. Мынау бағдаршаммен реттелетін қиылыс деген. Одан кейін ашылатын көпір, жағалауға жақындау, қауіпті бұрылыстар мынаның барлығы міне. Мынау қауіпті бұрылыс, бір-ақ рет бұрыласыз, міне оңға қарай. Мынау солға қарай. Ал мына жерде бұл қауіпті бұрылыстар 2 рет оңға солға бұрылу керек деген сөз. Одан кейін мына тік еңіс пен тік өрлеу. Тік еңіс дегеніміз, ол сіз төмен түсесіз, міне белгінің сол жағынан қарайсыз, төмен түсу. Ал мынау тік өрлеу, сіз жоғары қарай өрлейсіз. Міне сіз келе жатқан кезде мына белгіні көрсеңіз, алдыңызда биіктік шығады деген сөз. Ал мына белгі, ол сіз төмен түсесіз деген сөз. Биіктікке шығасыз, мына жерде төмен түсесіз деген сөз. Түсіндіңіз ба? Міне сол жағынан қарайсыз белгінің. Одан кейін мына жерде тайғақ жол, жасанды бұдырлық, тегіс емес жол, ал мынау жасанды бұдырлық, лежачий полицейский деген. Одан кейін майда тастардың ұшуы. Мына жерде жолдың тарылуы екі жақтан да, жолдың тарылуы оң жақтан, жолдың тарылуы сол жақтан. Жолдың тарылуы деген, мысалы 3 полосалы жол болса, ол 2 полоса болып кетеді ары қарай. Жолақ дейміз ғой. Мына белгілерді қараймыз енді. Бұл екі жақты жүріс, яғни встречный бағытта жүріс бар деген сөз. Бұл жаяу жүргіншілер жолымен қиылысу, яғни жаяу жүргіншілер өткелі, реттелмейтін дегеніміз, светофор жоқ та, пешеход келсе, өзі өте береді. Балалардың шығу қаупі, одан кейін велосипед жолмен қиылысу, жол жұмыстары. Мысалы, бізде жол жұмыстары жүріп жатқан кезде, мына белгі көбінесе сары белгімен тұрады, кейбір жерлерде. Ол уақытша белгі дегенді білдіреді, уақытша қойылған дегенді. Мал айдау, яғни мал айдап жүрген кісілердің алдыңыздан мал шығып қалуы мүмкін. Жабайы хайуанат шығып қалуы мүмкін жолға. Одан кейін тас түсу, міне тас түсу қаупі, бүйірден соғатын жел, төмен ұшатын ұшақтар, туннельге кіретініңіз туралы басқа қауіптер. Одан кейін мынау бұрылыс бағыттары, міне мысалы Т-образный қиылыс дейміз ғой. Сол жерде міне екі жаққа, сіз мына жолмен келе жатсаңыз, екі жаққа былай бағыт тұрады. Одан кейін мынау оңға, солға. Бұл барлығы бұрылыс бағытын білдіреді сізге. Кедергіні айналып өту, мынау осы белгілер орнатылады, және қосымша не бар, нұсқаулық белгісі бар, көк мынандай домалақ белгі, былай оңға немесе солға көрсетіп тұрады, немесе екі жаққа да көрсетіп тұрады. Кедергіні айналып өту туралы осы белгімен бірге қолданылады негізі. Құрметті оқырмандар, бұл ескерту белгілері. Ескерту белгілерінің ешқандай қиындығы жоқ. Просто бұны көп адам көргенде шошиды, мынау не деген көп белгілер деп. Бұл ескерту белгісін түсініп алсаңыздар, ешқандай қиындығы жоқ.
елді мекенде ескерту белгілері 50-100 метр аралықта орнатылады.